Уялы телефон арқылы үйіңізге дейін жеткізетін ыңғайлы, әрі сенімді такси шақыртып, қала ішінде небәрі 350 теңгеден басталатын қызмет түрін пайдаланыңыз келсе, UberX-ге қосылыңыз. Ал тура бүгін осы қосымшаның төлем бөліміне Шымкент промокодын енгізсеңіз, түнгі сағат 12:00-ге дейін 5 рет тегін жол жүру мүмкіндігіне ие боласыз. Қосымшаның бастапқы бетіне кірдіңіз, яғни осы жерде қосымша сізге жақын арада тұрған машиналарды көрсетеді. Көріп тұрғанымыздай, алдымызда 4 машина бар екен. Оған қоса бізде әрдайым қосымша неше түрлі акциялар болады. Қосымша промокод тері арқылы сіз өзіңізге, мысалы, алдағы уақытта сізде Шымкент промокодын, осы алдағы 2 күн ішінде Шымкент промокодын тері арқылы сіз өзіңізге 5 тегін сапар алсаңыз болады. Қала ішінде жүрген әр минутыңызға небәрі 10 теңгеден есептейтін Uber қызметі жол жүрудің ең төменгі бағасын қарастырған. Яғни шамамен 350 теңгені қолма-қол немесе банк картасы арқылы төлей отырып, қалаған жеріңізге тез арада жетуге болады. Сондай-ақ тұтынушы таксиге тапсырыс бермей тұрып, жол жүрудің шамалаған бағасын да біле алады. Тіпті төленген ақшаңызға жол ақысының түбіртегі беріледі. Ендігі мысалға біз баратын жерімізді көрсетейік. Мысалға біз Шымкент базаға барайық. Және де программа автоматты түрде тұрған жерімізді көрсетіп, сол біз көрсеткен жерімізге дейін жол салып, жәнегі осы шығатын бағасын көрсетеді. Ол баға өзгеруі мүмкін, себебі жүретін жолға байланысты, және де жүретін уақытқа байланысты. Міне заказ қабылданды, енді сіздің Uber-іңіз 2 минут ішінде келеді. Біздің басты мақсатымыз қазіргі таңда жолаушылар мен жүргізушілерге ыңғайлы платформа жасап, олардың бірін-бірін бірге тез уақытта тауып, және де қалаған жеріне тез уақытта жетуін қамтамасыз етуге тырысатын қосымша болып табылады. Бұның бірінші себебі неге қуанышты? Біріншіден көлік жүргізушілері ешқашан қала ішінде бос аралап жүрмейді. Олар әрқашан да бір жерде тұрады. Заказ тапсырыс келген кезде жүргізушіден бірден тапсырысқа барады. Бос жүру деген болмайды оларда. Халықаралық компания сонымен қатар жолаушының қауіпсіздігін де ойлап отыр. Қызмет көрсететін таксидің толық мәліметі электронды поштаңызға жіберіледі. Ал қосымша табыс табамын десеңіз, компания көлік жүргізушілермен серіктес болуға дайын. Бүгінде Uber компаниясы әлемнің 500-ден астам қаласы мен 80 мемлекетінде жұмыс істейді. Ал Қазақстанда әзірге Астана, Алматы және Шымкент қалаларында іске қосылған. Ендеше Uber-ді қолдану үшін қосымшаны смартфоныңызға uber.com app сілтемесін жүктесеңіз болды.